Қайырлы күн, міне кешегі Тенгри Ультрадағы чемпионымыз Әкім мырза. Мінекей өзінің кешегі 100 километр рекорд қойған кроссовкасын көрсетіп отыр, да? Ал кеше жарыс қалай өтті, Әкім аға? Вот, жарыс өте күшті болды. Осы кроссовканы киіп жүгірттім. Көрдіңіз бе, мынау негізі шоссеге арналған ғой, табаны карбон. Осымен жүгірдік. Вообще, міне табанын көрдің бе? Тау тас демей, асфальт демей, бәріне бола береді екен. Жалпы келесі жылы бұйырса осымен шығамын 150-ге. Тенгри бұйырса. Оп. О, рекорд. Xtep. Xtep қой. Xtep 7-де 0 Pro. Рекорд қойған кроссовка болды, иә. Мына жерге атын жазып алу керек еді, Әкім аға. Қол қойғызып, иә? Круто! Красавец, вообще! Ты такой бодрый, как Городок Тенгри Ультра.